Абойы Шаңарақта туылған. Әкесі Шаштарес. Ол Қоңырат районында жасайды, бірақ армалары үлкен. Бүгін сізді 11 жасында халықаралық майдаларды иелеген кіші жұлдыз Злала менен таныстырамыз. 5 класста оқиды. Жас болуына қарамастан IELTS-тан 7 балды, спикингнен болса 8 балды қолға кіргізген. Бұл үлкелер үшін де аңсат емес. Мен өзім 8 жасымда шет тіл мұғалімге бардым. Неге екенін білмеймін, бірақ негедір инглиз тілі маған аңсат түйілді басқа тілдерге қарағанда. Мен инглиз тілін тәйірлікқа 8 жасымда барғанмын. Сол тәйірліктағы ең жас оқушысы болғанмын. Баста қиын болған, тәйірлік, сабақты істеу. Соңыра үйреніп кеттім. Баста қиын болды себеп, хамесі менен аспамдай тең одан үлкенлері бар еді. Баста мұғалім қатты қол түйілді маған, мұншалық жаққанам жоқ. Кейін бірақ мұғалімге үйреніп бастадым. Мұғалімнің жәрдемшісен болып кеттім. Мен инглиз тілін жақсы көремін, біраз оқимын, тыңдаймын. Тәсілеп қиын болған, енді тіл бұл достыма айланды. Ол мультилейбл тестінде рейдинг һәм листингнен максимал 75 балды алды. Кейін болса халықаралық хиппо олимпиадасында қатнасып, күл Өзбекстан бойынша 1-ші орынды иеледі. Февраль айында мұғалім таярсың деді. Одан кейін хиппо деген жарыс бар деді мұғалімне. Соған таярланып бастадым. Баста Қоңыратта болды, 1-ші басқышы. Одан 1-ші орынды алдым. Ташкент тегісінен 1-ші орынды алдым. Ташкенттен өте алмаймын деп ойлаған ем, бірақ өттім. Мен хиппоға қатынасқанда жүзде тоңқыланған едім. Көп тәйірлік көрдім. Мен жеңіске еріскен уақытындағы сезімлерімді сөз білен жеткіре алмаймын. Қызым Злала кеше жақында IELTS тест тапсырып, ымтихан тапсырып, 7 бал алуға ерісті. Қоңырат районы Қалнегелестілген мектеп интернатына әмде ұстазларына көптен көп рахмет айтамын. Қызымның осы сертификат алуына себепші болған. Қызым менен мақтанамын. Үйге барсам, қызларым, перзентлерім құшақ ашып күтіп алады. Жарық жүз білен. Солардың алдымнан шыққан қуанып, сол шаршағыларым әмес шығып кетеді. Шет тілдерін білсе екен, сыртқа елге шығып, дүния кезіп, жақсы нәтижелерге ерсе екен деп бір арман ететін едім. Құдайға шүкір, қазір сол арманларым орындалып жатырыпты. Қызым менен әмме уақыт мақтанамын. Әрбір жетістіктерінің артында ниет, сенім һәм тоқтаусыз үйрену бар. Өз үстінде істеу бұл қыздың күнделікті әдетіне айланған. Мені ешкім мәжбүрлеген жоқ, өзім оқыдым. IELTS үшін 3-4 сағат тәйірландым. Ойнаудың орнына сабақ істеген уақытларым болды. Инглиз тіл тәйірлік күні математикаға тура келіп қалды. Мен математиканы қойып тастадым. Сөйтіп математикадан қап қойдым. Класстасылама 7 алу үшін бір тілі февраль тапсырдым. Сөйтіп одан B2 дәрежесін қолға кіріптім. Бұл тек қана бір қыздың күржіңі емес, бұл имканиятлардан пайдаланып отырған арзу ниетлер үшін күрескен балалардың күржіңі. Бәлкім, сіздің қасыңызда да сондай жұлдыз жасап отырған шығар. Ешқашан арманларыңыздан уаш кешпең. Мен Қоңыраттанмын, мен арман еттім, енді болса арманларым мені шақырып жатыр.